Ассаламу алейкум. ТДК-ғыр екі арнасын эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Ақ жол партиясының фракция депутаттары үкіметтен жеңілдетілген 4%-мен автонесие беруді жалғастыруды талап етті. Бүгін Қазақстан полициясы күні. Осы атаулы датаға орай Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті ғимаратында салтанатты шара өтті. Маңғыстауда осыдан бірнеше күн бұрын Каспий теңізіне батып кеткен ер адамның мүрдесі табылды. Ақ жол партиясының фракция депутаттары үкіметтен жеңілдетілген 4%-мен автонесие беруді жалғастыруды талап етті. Ақ жолдықтар премьер-министрдің орынбасары Роман Склярға жолдаған сауалында қазір жасыл даму азаматтар мен бизнестен өтел алым алуды жалғастырып жатқанын айтты. Сондай-ақ кәсіпкерлердің мәліметінше қазіргі оператор кәсіпорын жұмысының тоқтауы мен тергеудің жүріп жатқанын сылтау етіп 4 ай бойы өндірушілерге түскен қаржыны үлестірмеген. Алайда бұл оның өзіне жоқ өтел алымды жинауына еш кедергі келтірмей отыр. Сондықтан атышулы өтел алымнан түсіп жатқан миллиардтаған қаржы тағы қайда кетіп жатыр деген мәселені алға тартты. Атышулы жеңілдетілген автонесие тоқтатылады деген хабар қазақстандықтарды алаңдатып қойды. Себебі 4%-мен көлік алуға ниеттеніп отырғандар қаншама. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің бұл шешімін Ақ жол партиясы қолдамайды. Партия фракциясының мәжілістегі депутаттары үкіметке сауал жолдап, бұрынғы оператор Роб қазіргі жасыл даму компаниясының әрекетіне қатысты мәселе көтерді. Мәжілісмен Ержан Бейсенбаевтың айтуынша, оператор Роб жауапкершілігі шектеулі серіктестік түріндегі олигополия қатысушыларына қатысты резонансты сот процесі жүріп жатса да, кәсіпкерлерге экология департаменттері 2019-21 жылдарға арналған утилизация төлемдерін төлемеген үшін әкімшілік айыппұл салып жатыр. Депутат мұндай өндіріп алу заңсыз дейді. Себебі жасыл даму компаниясы реквизиттері оларға тек 2023 жылы ғана берілген. Ал утилизация төлемдері талап арыздар қойылғанға дейін төленіп қойған. Оған қоса олар президенттің тексерулер жүргізуге мораторий енгізу туралы жарлығын бұзып отыр. Бүгінгі күні осы негіз бойынша 690-нан астам кәсіпкерлік субъектісі жауапкершілікке тартылған деген ақпарат бар. Однако акционерное общество «Жасыл даму» продолжает вызывать утилизбор с бизнеса и граждан. Алайда утилизация жүргізіліп жатпағанымен жасыл даму азаматтар мен бизнестен өтел алым алуды жалғастырып келеді. Сондай-ақ кәсіпкерлердің мәліметінше қазіргі оператор кәсіпорын жұмысының тоқтауы мен тергеудің жүріп жатқанын сылтау етіп 4 ай бойы өндірушілерге түскен қаржыны үйлестірмеген. Алайда бұл оның өзіне жоқ өтел алымды жинауына еш кедергі келтірмей отыр. Сондықтан атышулы өтел алымнан түсіп жатқан миллиардтаған қаржы тағы қайда кетіп жатыр деген сауал туындайды. Ал индустрия министрлігінің жеңілдетілген 4%-дық автонесиені тоқтату туралы шешімі негізсіз деп есептейді ақ жолдықтар. На этом фоне Минэндустрии принял решение прекратить финансирование льготных автокредитов. Сөйте тұра, индустрия министрлігі жеңілдетілген автонесиелерді 4%-мен қаржыландыруды тоқтату туралы шешім қабылдады. Өтел алым жүйесі қазақстандық көліктердің өндірісі мен қол жетімділігін қамтамасыз ету мақсатында енгізілгені белгілі. Бірақ шенеуніктер мұны ұмытып кеткен сияқты. Ақ жол депутаттық фракциясы үкіметтен халыққа 4%-дық жеңілдетілген автонесие беруді жалғастыруды талап етті. Продолжить автокредитование под 4%. Әкімшілік құқық бұзушылық фактісі анықталғанға дейін өтел алым төлемін төлеген кәсіпкерлерді әкімшілік қудалауды тоқтату, оларға қолданылған санкцияларды, оның ішінде ескертулерді жоюды, 4%-дық мөлшерлемесімен автонесие беруді жалғастырып, осы мақсаттарға өтел алымның пайдаланылмаған қаражаттарын қосымша бөлуді сұраймыз. Еске сала кетейік, индустрия министрлігі жеңілдетілген автонесиеден жиналған қаражатты қоғамдық көліктерді сатып алуға бағыттамақшы. Аталмыш автонесие енгізілгелі 13 мың қазақстандық көлік алды. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК ғыр-ек телеарнасы, Астанадан. Жусан тобы мемлекеттің ақшасын қайтарады, сондай-ақ білім беру мекемелерін қаржыландыратын болады. Бұл жайында әділет министрі Азамат Есқараев журналистермен өткен баспасөз мәслихатында айтты. Өздеріңізге мәлім, жусан активтері елге қайтарылды. Осылайша жусан тобы Қазақстан юрисдикциясына өтті. Атышулы жусан тобы толық Қазақстан үкіметінің бақылауында болады. Әділет министрінің айтуынша, 2021 жылы алдын ала жоспарланған іс-әрекеттің нәтижесінде жусан тобы шетелдік юрисдикцияға шығарылған болатын. Оның құрамына жусан банк қана емес, телекоммуникация, ауыл шаруашылығы және басқа да салалар бойынша ірі активтер кіреді. Шетелдік юрисдикцияға шығарылған топқа Қазақстан үкіметі іс жүзінде бақылау жасай алмай қалған еді. Ал қазір ел билігі сыртқа шығарылған активтерді қайтару жұмысын қарқындатып жатыр. Соның бір нәтижесі осы жусан тобының активтерін елге қайтару. В свое время группа «Жусан» была выведена полностью из казахстанской юрисдикции.
Кезінде жусан тобы Қазақстанның юрисдикциясынан шығарылған болатын. Үкімет пен мемлекеттік органдар жусан тобын бақылау құқығынан айырылған. Енді жасалған жұмыстардың арқасында жусан банкінде басқа да активтерін қайтару мүмкіндігі туды. Жусан тобы толық Қазақстанның бақылауында. Ашық ақпарат көздерінің мәліметінше, жусан банк Қазақстандық білім беру ұйымдарын қаржыландыру керек болатын. Алайда қаңтар трагедиясынан соң ескі Қазақстанның өкілдері жусан активтерін өз бақылауына алады. АТФ пен Цесна банкты біріктіре отырып, жусан банк құралады. Ал екінші деңгейлі банктерді қолдау деген сылтаумен бұл банкке мемлекеттен миллиард доллар бөлінеді. Ұйым дарынды жастарды қолдау мәселесімен айналысу керек болатын. Бірақ Қазақстан халқының қаржысына құрылған жусан банк аяғасынан америкалық актив болып шыға келді. Қазақстандықтар қордың қамқоршылық кеңесінен шығарылды. Осылайша мемлекеттік субсидия жекелеген адамдардың қолында кете берді. Енді әділет министрі тиісті келісімдерге қол қойылып, тараптар өз міндеттемелерін орындайтын болды дейді. Яғни мемлекеттен алған ақшасын қайтарып береді. Я хотел бы сообщить, что группа Жусан. Жусан тобы мемлекеттің берген ақшалай көмегін қайтаратын болады. Сондай-ақ Қазақстанның білім беру ұйымдарын қаржыландыру туралы міндеттемені мойнына алып отыр. Бұл үлкен нәтиже. Алайда министр аталмыш банкты қолдауға берілген қазына қаржысының көлемін нақтыламады. Кейбір деректерге сүйенсек, елімізде 2017 жылы 5 триллион теңге банктерді сауықтыруға жұмсалған. Оның 1,5 триллионы сол кездегі Цесна банк қазіргі Жусанға бұйырды. Бұл жеңілдетілген заемдар ғана емес, проблемалық несиелер болатын. Ал проблемалық несиелер 6-дан 10 есеге қымбатқа сатып алынған. Баспасөз мәслихаты барысында әділет министріне тілшілер шетелге заңсыз капитал шығарғандардың тізімі ашық бола ма деген сұрақ қойды. Исқараев ашық тізім жарияланбаған дұрыс деп санайды. Жалған ақпарат тарап кетуі де мүмкін. Олардың инвестициялық ахуалына әсер етуі де мүмкін. Мәселен, кейін азамат активтердің заңды түрде шыққанын дәлелдей алып жатса, теріс әсер етеді. Сол себепті жабық түрде болған дұрыс деп санайды министр. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Бүгін Қазақстан полициясы күні. Осы атаулы датаға орай Батыс Қазақстан облысы полиция департаменті ғимаратында салтанатты шара өтті. Онда саланың дамуына үлес қосқан азаматтар марапатталып, қызмет бабында қаза болғандардың жора жолдастары келіп, оларға құрмет көрсетілді. Алдымен қызмет бабында түрлі жағдаяттарға тойтарыс беру үстінде қаза болғандар марқұмдарын еске алуға арналған 1 минут үнсіздік жарияланды. Бұдан соң олар туралы дайындалған бейнеүзік жиналғандар назарына ұсынылды. Одан әрі қарай салтанатты шараға да кезек берілді. Қазақстан полициясы қоғамдағы құқық тәртіпті азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз ететін еліміздегі аса маңызды құрылымдардың бірі. Полицейлердің кәсіби біліктілігі мен сертіне беріктігінің арқасында қоғамда тұрақтылық қалыптасып, адамдардың құқық қорғау органдарына сенімі артып келеді. Қазақстан полициясы күні осы жауапты қызметті жолға қоюдың бастығасында болған ардагерлерге және бүгінде осы қатарда еңбек етіп жүргендерге ризашылық пен алғыс сезімін білдіру күні. Үрдіс бұл күнде жалғасын тапты. Барлық қызметкерлерді құттықтаймын. Біздің түнде тыныш ұйықтауымызға аспанымыздың көк ашық аспан болғанына, олардың еңбектеріне өте алғысымды айтамын. Мен 22 жыл бұрын қаза тапқан капитан полиция Насымбаев Жамбулат Ермұханұлының жолдасы боламын. Осы сол жылдардан бері басшылары ішкі істер басқармасының ұмытпай осындай мерекелерді шақырып, құрметтеп тұрады. Салтанатты шарада тәртіп сақшыларының өзі ән айтып, би билеп, шығармашылықтан құралақан еместіктерін дәлелдеп бақты. Жалпы облыстағы ішкі істер саласында 2000-нан аса полицейлер еңбек етіп, қоғам тыныштығын қамтамасыз етуде. Батыс Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Арман Оразалиевтің айтуынша, аумақта қылмыстар саны бұрынғыға қарағанда азайып келеді. Бұл сала мамандарының кәсіби шыңдалуының нәтижесі. Барлықтарыңызды шын жүректен бүгінгі мереке полиция күнімен құттықтаймын. Сіздерге тілейтін зор денсаулық. Біздің ардагерлерімізге денсаулық. Біздің жұмыс істеп жатқан қызметкерлерімізге адал қызмет етіп, біздің өңірімізде осы криминалдық ахуалды жақсарту бағытында жұмыс жасалынсын. Дегенмен тәртіп сақшылары кәсіби мейрамдарын атап өте жүріп, қалтықсыз қызмет ете береді. Өйткені қоғамдағы тәртіп нағыз тәртіп сақшыларының қызметімен тығыз байланысты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Аманат партиясының облыстағы өкілдері полицейлер мен мемлекеттік қызметкерлерге құрмет көрсетті. Өйткені қоғамның дамуына қос саланың атқарар рөлі ерекше. Тәртіп пен білім егіз ұғым екені секілді мемлекеттік қызметкерлер мен тәртіп сақшылары бір тұтас ұғымға айналған. Саладан 15 қызметкер Аманат партиясы Батыс Қазақстан облысы филиалы атқарушы хатшысы
Сафи Малиев, Азамат Сафи Мали улы атынан алғыс хаттармен марапатталды. Марапатталғандарына абыройлы да халық сенім артқан мемлекеттік қызметте ары қарай жаңа Қазақстанды құруға үлестерін қосады деп тілектеспін. Баршаңызға денсаулық, амандық, отбасыларыңызға алға жүре беріңіздер. Қазір енді мемлекеттік қызметші күнімен барлықтың құттықтай отырам. Енді ел игілігі жолындағы қызметімізге енді тек табыс тілеймін. Отбасыларымызға амандық, береке бірлік, еліміз тыныш болсын деймін. Бүгін мемлекеттік қызметкерлер күні де мерекесі. Қала әкімі Мейіржан Сатқанов Орал шаһарының өркендеуіне үлес қосқан бір топ мемлекеттік қызметкерлер мен тәртіп сақшыларын құттықтап, олардың жұмысына сәттілік тіледі. Айта кеткен жөн, аймақта барлығы 3000-нан аса мемлекеттік қызметкерлер жұмыс жасайды. Мемлекеттік қызметте бірнеше жылдан бері еңбек етіп келе жатқан Анаргүл Ілияс қызы бүгін Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің облыс бойынша департаментінің басшысы Мұрат Байсаловтың алғыс хатына ие болды. Ол қалалық әкімдіктің ішкі саясат бөлімінде бас маман қызметін атқарып келеді. Үш баланың анасы ел дамуына титімдей болса да үлес қосып жүрген мақтан етеді. Әрине, мемлекеттік қызмет біріншіден өте жауапты міндет. Ол үшін адам деген ең бірінші өзіне сенімді болу керек, өз-өзіне есеп беру керек. Айна алдында біз өз-өзімізге қалай есеп береміз, тап сондай ол есеп беру арқылы жүретін жұмыс. Шаһар басшысы Мейіржан Сатқанов атап өткендей, мемлекетке қызмет бұл ұлтқа қызмет. Бүгінде қалалық әкімдікке қарасты бір әкім аппараты, 13 құрылымдық бөлім, 3 типтік және 1 ауылдық округ бар. Оларда 200-ден аса мемлекеттік қызметкер уақытпен санаспай еңбек етіп келеді. Бұдан бөлек салық органдары мен санитарлық бақылау мекемесі шаһардың дамуына үлес қосуда. Бірі қазына қаражатын толтырушы мемлекеттік мекеме, ал екіншісі халық денсаулығын қадағалаушы сала. Осы орайда еліміздің гүлденуіне, қаламыздың әлеуметтік экономикалық дамуы мен халқымыздың әл-ауқатын өсу бағытында мемлекеттің саясатын іске асыруға сүбелі үлес алып жүрген барша әріптестеріме шын жүрегімнен зор алғысымды білдіремін. Салтанатты шарада полицейлер қызметкерлерде назардан тыс қалмады, құрмет көрсетілді. Аптаның соңғы жұмыс күніндегі айтулы мерекелерге орай өнер иелері әннен шашу шашты. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Шағыпар, Александр Грабарев, ТДК қыркүйек телеарнасы. Жалғастырамыз. Мемлекеттік қызметшілер жеке және командалық тиімділігін арттыру керек дейді Батыс Қазақстан облысы бойынша мемлекеттік қызмет департаментінің өкілдері. Кәсіби дағдылары табысты басқару, стратегиялық, инновациялық жобаларды жүзеге асыру дағдыларын арттыру мақсатында кафедра мемлекеттік басқару академиясының филиалымен бірлескен семинары өтті. Шараға 20-ға жуық адам қатысты. Іс-шараның басты мақсаты басшылардың біліктілігін арттыру және де жаңа заман талабына сай бейімділігін ұлғайту. Дейді Батыс Қазақстан облысы әкімі аппаратының басшысы. 2030 жылға дейінгі тұжырымдамасына сәйкес жаңа мемлекеттік басқару моделі қалыптасуда. Соның ішінде ең біріншісі ол әрине еститін мемлекет, екіншісі тиімді мемлекет, үшінші есептілік мемлекет, төртінші кәсіби және прагматикалық мемлекет қалыптастыру. Сондықтан да осы жаңа мемлекеттік басқару моделін қалыптастыруда жаңа басшылардың біліктілігін арттыру жұмысы біздің басты назарымызда болады. Маңғыстауда осыдан бірнеше күн бұрын Каспий теңізіне батып кеткен ер адамның мүрдесі табылды. Ақтау қаласынан 22 шақырым жерде орналасқан Шура су каналына шомылған 1999 жылы туған жергілікті тұрғынның теңіздің құрбаны болды. Іздестіру жұмыстарына төтенше жағдай департаментінің 8 қызметкерлері, 2 бірлік техника, 2 қайық жұмылдырылды. Еске салайық, 24 жастағы жігіт 17 маусымда суға батып кеткен. Ол суға түсуге жабдықталмаған жерде шомылған. Құтқарушылар облыс тұрғындары мен қонақтарға қауіпті аумақта суға түспеуді және балаларды теңіз жағасында қараусыз қалдырмауды ескертеді. Су каналына 3 ересек бала суға түсіп, толқынның күрт өзгеруіне, ауаның күрт өзгеруіне байланысты, ағыста өзінің күштерін игерілмеуіне байланысты бір бала ішінен өз күшімен жағаға шықты. Бір баланы құтқару жасақ құтқарушылары құтқарып үлгерді, үшінші баланы таба алмай қалдық, батып кетті суға сол күні. Бұл баланы 21 маусым кешкі сағат 20:00-де жағадан 200 метр жерде тереңдігі 3 метр болатын су астынан жасақ сүңгуірлері тауып алып шықты. Бұл адам мәйіті керекті органдарға тапсырылды.
Ақтөбе облысындағы қайғылы төтенше жағдай орын алды. Кеңқияқ ауылында кәріз сорғы станциясында газ ауа қоспасы жарылды. Салдарынан 48 жастағы жұмысшы қатты күйік алды. Санавиациядан зардап шеккен адам шұғыл түрде облыс орталығына жеткізілді. Алайда дәрігерлерге оның өмірін сақтап қалу мүмкін болмады. Оқиғаның егжей-тегжейін Айдос Мәлікұлы айтады. Қайғылы оқиға кеше кешкісін Кеңқияқтың шетіндегі осы кәріз сорғы станциясында болды. Газ ауа қоспасының жарылысынан кейін оператор ауруханаға түсті. Оның денесінің 95% күйік шалған. Сағат 11-лер шамасында Кеңқияқ ауылдық ауруханасында канализациялық сорғылау станциясында 1975 жылы туылған азаматшаның денесінің күйік шалғандығы туралы хабарлама келіп түсті. Төтенше жағдайдың себебін тергеу анықтайды, бірақ алдын ала әкімдік мәліметкендей, қызметкер станцияға темекімен кірді деп мәлімдеді. Онда метан жиналып, жарылыс пайда болған шығар дейді. Енді тәжірибелі оператор жабық резервуарда метан жиналатынын біле тұра, мұндай немқұрайлылыққа жол бергенін анықтау керек. Осы факты бойынша полицияда тергеу амалдары жүргізілуде. Әкімдікте өрт техникалық сараптаманың нәтижелері күтілуде. Төтенше жағдайдың алдын ала себебі қауіпсіздік шараларын сақтамау. Қазір станция штаттық режимде жұмыс істейді. Айдос Ашкенов, Жомарт Құдайберген, Файмұрат Жағыппар, ТДК. Ақтөбе облысынан. Алматы облысындағы құрылыс компаниясы басшысы екі мектепті жөндеу кезінде мүлікті жымқырғаны үшін сотталды. 2020 жылдың мамыр айында Алматы облысы Кербұлақ ауданының білім бөлімі 855 миллион теңгелік Сарыбастау және Қарағаш ауылдарындағы екі мектептің күрделі жөндеуін өткізуге шарт жасасқан. Құрылыс жұмыстары кезінде құрылыс компанияның басшысы жобалық сметалық құжаттамада көзделген жұмыстардың бөлігін орындамау, орындалған жұмыстардың актілерін жалған жасау арқылы аса ірі мөлшерде ақша қаражатын жымқырған. Оның қылмыстық әрекеттері нәтижесінде жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің есеп айырысу шотына 57,5 миллион теңге сомасында ақша қаражаты заңсыз аударылды. Тергеу нәтижесінде оған қатысты қылмыстық іс сотқа жолданып, айыптау үкімі шықты. Сонымен қатар сотталушымен мемлекетке келтірілген 57,5 миллион теңге сомасындағы залал толығымен өтелген. Шетелдік отбасы Ақтөбе облысындағы тас жолда апатқа ұшырады. Көлік өзен үстіндегі көпірде аударылған. Оқиға Қобда ауданындағы Самбара-Шымкент автожолының 633 шақырымында болды. Полицейлердің мәліметінде Hyundai Starex көлігінің жүргізушісі рөлге ие бола алмаған. Екі жолаушы, оның ішінде 15 жасар қыз бала оқиға орнында қайтыс болды. Жалпы көлікте 8 адам болыпты. 6 жолаушы аудандық ауруханаға жеткізілді. Олардың барлығы Тәжікстан азаматтары. Алдын ала тексеру бойынша жүргізушінің көлік құралын шаршаңғы күйде басқарғаны анықталды. Батыс Қазақстан облысында қураған ағаштарды тазалауға жұмысшылар жетіспейді деп хабарлады орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі басқармасының өкілдері. Облыстағы мемлекеттік орман қоры жалпы 28 мың гектар ауданды құрайды. Оның 15 мың гектарын тоғай алып жатыр. Тұрғын үйлердің көпшілігі көгілдір отынмен қамтылғандықтан ағаштарды отын ретінде пайдалану азайды. Сондықтан қураған ағаштар саны көбейіп кеткен, ал бұл тілсіз жаудың қауіптілігін арттырған. Орман шаруашылығы және жануарлар дүниесі бөлімінің мамандары қураған ағаштарды тазарту жұмыстарын жүргізуге мамандар мен техника жетіспейтінін айтады. Сондай-ақ мекемеге жұмысшыларды қаржыландыратын қаражат жетіспейтін көрінеді. Жұмыстарды орындау мүмкіндік туғызбай отыр, себебі бұл жұмыстардың барлығына жаңағы мемлекет тарапынан қаражат бөлінбей отыр. Біздерге мемлекеттік өзіміздің мекемемізде 4 орман кесу бригадасы болу керек, және де көптеген соған байланысты техникаларымыз болу керек. Қазіргі таңда бізде ондай бригадалар жоқ, себебі біздің мемлекеттік мекеменің қызметкерлерінің жалақысы 70 мыңнан 100 мыңның арасында болып отыр. Сондықтан да осындай жұмыстарды атқаруға біздің мекемеге ешбір маман, ешбір жұмысшы келмей отыр. Оралда облысымыздың ірі өндірістік ошақтары кәсіпорындары мен мемлекеттік мекемелердің қатысуымен жастарға жұмыс бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтті. Аталмыш шараны жастар рухы, жастар қанаты Батыс Қазақстан облысы филиалы мен қалалық ақпараттық талдау және жастармен жұмыс жөніндегі ресурстық орталығы ұйымдастырды. Халықты жұмыспен қамту орталығы мамандарының келтірген ақпаратына сәйкес, Сахурал қаласында 3752 адам жұмыссыздар есебіне алынған. 2023 жылдың 6 айында жұмысқа орналасу мәселесімен 7000-ға жуық тұрғын жолығыпты. Оның 2700-і жұмысынан айырылған жағдайда төленетін әлеуметтік төлемдерді алуға өтініш берсе, 2818 адам мемлекеттік қолдау шараларымен қамтылған. Одан өзге шаһар көлемінде өндіріс ошақтары және мемлекеттік мекемелердің қатысуымен жастар
жұмысшыға бос жұмыс орындар жәрмеңкесі тұрақты негізде өткізіліп келеді. Кезекті шара мектеп түлектерін колледжге қабылдау, жас мамандарды жұмысқа тарту мақсатында өтті. Бос жұмыс орында жәрмеңкесінде 50-ден астам кәсіпорындар мен жұмыс беруші кәсіпорындар келіп қатысты. Олардан 300-ден астам мамандар қажет деген ұсыныс келді. Бүгінгі жәрмеңке биылғы оқу жоғары оқу орнын бітіруші, арнаулы оқу орнын бітіруші жастарға арналған түлектерге осындай жәрмеңке жыл басынан бастап өткізіп келе жатырмыз. Бос жұмыс орындар жәрмеңкесін өткізу жұмыссыздар мен жұмыс берушілер үшін тиімді, дейді ұйымдастырушылар. Өңірде педагогикалық сала мамандарына сұраныс артып отыр. Сондықтан колледждер мен жоғары оқу орындары жәрмеңкенің тұрақты қатысушылары саналады. Бізге география пәні бойынша және физика, математика пәндері бойынша мұғалімдер іздеп жатыр қазіргі таңда. Солар бойынша жаңадан бітірген студенттер болса, біздер қабылдаймыз. Кезекті бос жұмыс орындар жәрмеңкесін өткізу тамыз айына жоспарланған. Шара педагогикалық бағыттағы мамандықтарға байланысты ұйымдастырылады. Оның аясында мектепке дейінгі білім беру ұйымдарынан бастап орта мектеп пен колледждер қамтылмақ. Айым Сүлейменова, Алек Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Қаламыздың төтенше жағдайлар департаменті құтқарушылары балаларға өрт және судағы қауіпсіздік сабақтарын өткізуде. Әр бейсенбі сайын жедел құтқару жасағының базасында төтенше жағдайлар қызметінің мамандары мектеп оқушыларына өртпен жұмыс істеу кезіндегі қауіпсіздік, сондай-ақ судағы өзін-өзі ұстау ережелері және алғашқы медициналық көмек көрсету туралы түсіндірме жұмыстарын жүргізді. Өткен жылы облыстың су айдындарында 15 адам суға батып кеткен. Олардың 6-ы балалар. Ағымдағы жылы су айдындарында адам өлімі тіркелген жоқ. Бұл ретте мамандар ата-аналарға балаларын қараусыз қалдырмауға қатаң кеңес береді. Бұл сабақтың негізгі мақсаты балаларға осы судағы өрттегі негізгі қауіпсіздік ережелерін жеткізу, сондай-ақ суда жаңағыдай өртте зардап шеккен адамдарға көмек көрсету, құтқару, сондай-ақ алғашқы дәрігерге дейінгі көмек әдістерін үйрету. Сондай-ақ осы сабақ аясында балаларға авариялық құтқару техникалары мен құрал жабдықтары көрсетілуде. Сондай-ақ балаларға түрлі ойын, тренингтер, жарыстар өткізіліп, жаңағыдай қауіпсіздік ережелері жеткізілуде. Қыстың қамын жаз ойлы. Қаламызда сәнді әрі сапалы ресейлік эталон меха компаниясы тіккен ішіктерге 40% жеңілдікті сұнады. Науқан тек алдағы 2 күн демалыста өтетіндіктен мүмкіндікті жіберіп алмаңыздар. Бағалары қалтаға ақпайды. Себебі өндірушілер бұл жолы жерлестерімізге жеңілдіктерді ұсынып отыр. Қол жетімді бағамен сыртқы киім сатып алғыңыз келсе, City Center сауда үйіне асығыңыз. Сейчас мы запускаем акцию в эти выходные. Сырт киімдердің дені жастарға арналған. Биыл өздеріңізге белгілі мутон норкалы қой терісін аралас тырып тігілген киімдер сәнде. Мұнда талғампаз ханымдар үшін сапалы әрі сәнді киімдердің 100-ден астам түрі қойылған. Олардың барлығы қара күзен, мутон, андатор, түлкі, қоян және суыр сияқты бағалы антерлерінен тігілген. Бұдан бөлек әр тонға 30%-ға дейін жеңілдік қарастырылған. Яғни тонның бастапқы бағасы 100 мыңнан 200 мың теңгеге дейін түсіріледі. Бұдан бөлек сатып алған кез келген тауарыңыздың ақшасын бөліп төлеуге де мүмкіндік бар. Қызыл, қара, қоңыр, жасыл және көк. Қарай берсеңіз көз тоймайды. Мұнда тондардан бөлек түрлі түсті жилеттер мен паркалар да бар. Олардың орташағыны 100 мыңнан 150 мың теңгеге дейін. Екінші деңгейлі Каспи және Хоум Кредит банктері арқылы пайызсыз бөліп төлеуге мүмкіндік бар. Интермебель салоны сіздің назарыңызға Түркия, Беларусь және Ресейде шығарылған керемет стильмен дизайндегі эксклюзивті жиһаздың кең ауқымын ұсынады. Біздің салонда әртүрлі дизайнде, түсте, кезгелген стильдегі интерьерге арналған жиһазды таба аласыз. Сіздерді күн сайын, демалысы және үзілістіз Орал қаласы Әбілқайыр хан даңғылы 8-1 мекенжайында күтетін боламыз. Осы сәткеден келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Осы және өзге де ақпараттарды әлеуметтік желілерден немесе ТДК 42.кз сайтынан біле аласыздар. Келесі эфирде жүздескенше аман болайық. Жүргізушілерге киім үлгісін ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған киім дүкені City Center сауда ойын-сауық кешенінің 3-қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-қабатында орналасқан.